Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей бүгінгі күннің басты жаңалықтармен таныс болайық. Мемлекеттік бағдарлама аясында берілген тұрғын үйдің сапасы сын көтермей сыр беруде. Тұрғын үйді қабылдаған комиссия қайда қараған? Қарағанды облысының 80 жылдық мерейтойына арналған фотосуретті кітап жарық көрмек. Ал Октябрь ауданына ұлт көсемі Әлихан Бөкейхановтың есімі беру жоспарланып отыр. Жібек жолы ралли-марафоны Қарағандыға да жетті. Жарыс қатысушыларын облыс әкімі бастап күтіп алды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда мемлекеттік бағдарлама бойынша бой көтерген жап-жаңа тұрғын үйлердің құрылысы сыр берді. Қолданысқа берілгеніне 10 жылда толмаған үйдің сыртқы сылағы түсе бастады. Тұрғындардың көңілдері үйдің ішкі көрінісіне де көншік емес. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Жырлап жүріп баспаналы болған Ибраимовтар отбасының су жаңа пәтерге кіргендеріне 8 жыл болыпты. Бірақ жаңа үйдің сапасы көңілімізден шықпайды дейді. Сөздерінше көп қабатты тұрғын үйдің қабырғалары әлден қақырап түгел сөгіліпті. Жандарын шүбірекке түйген отбасы балаларын пәтерлерінен асырмайды. Ал тысқа шықса, қабырға жаққа аяқ аттап бастыруға қорқамыз дейді. Мемлекеттік бағдарлама бойынша алған үйіміз. Енді мемлекет тарапынан жасалған үй болса да, осында енді кемшіліктері өте көп. Бұл тұрғаны жылда осындай нелер шығып жатыр кемшіліктері. Бұл ішкі жағдайлары, үйдің сыртындағы жағдайларды көрсеңіздер, ол жүрек шошитын нәрселер. Бұл баспаналар 2009 жылы мемлекеттік бағдарлама бойынша берілген. Тұрғындар ай сайын ақысын пәтердің көлеміне қарай төлеп тұрады екен. Бірақ үкіметтік жобаның шарапатын көремін деген халық шаш етектен шығынға батып жатырмыз деп ашулы. Жыл сайын жаңбыр мен қар суынан қақырайтын пәтердің төбесін өз қаражатымызға жөндейміз дейді. Қабырғалары сөгіліп жөндеуді өзіміз жасадық. Жел қатты соқса сылақтары түсе бастайды. Өте қорқынышты. Тұрғын үйлердің кем-кетіктері мен бес саусақтай таныс әкімшіліктегілер олқылықтарды жөндеуге қауқарсызбыз дейді. Үйткені сот шешімі бойынша 2 жыл ішінде тұрғызылған 324 пәтерлі үйді мердігер компания жөндеуі тиіс. Соттың шешімі бойынша олар жаңағы жұмысты атқармаса, және де уақытында бәрін жөнге келтірмесе, біздің арызымыз бойынша оларды жаңағындай жұмысты атқару үшін және де лицензиясын тоқтату жайында біз сондай арызға түсініктеме бергенбіз. Өз арызымызды соған көңіл аударғанбыз. Бірақ соттың шешімі тек қана жаңағы компанияға жөндеуге жұмыстарын өткізу ретінде ғана шешім берген. Бірақ 2012 жылдан бері сот шешімін орындамай келген Астана Билдинг компаниясының басшылығымен тілдесе алмадық. Жұмыс орындарында болмай шықты. Ал әзірге мәселе сот орындаушылардың бақылауында. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 2 ірі айтулы мереке ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен тұспа-тұс келуде. Биыл облысымыздың 80 жылдығы және қоғам қайраткері Әлихан Бөкейханның 150 жылдық мерейтойы қатар тойланбақ. Белсенділер ұлт көсеміне ескерткіш орнатып, тұтас бір ауданға қоғам және мемлекет қайраткері болған тұлғаның есімін беруді жоспарлап отыр. Биыл Қарағанды облысы өзінің 80 жылдық мерейтойын атап өтеді. Осыған орай бірнеше мерекелік шараларды ұйымдастыру жоспарланған. Маусым айында облыстық ішкі саясат басқармасының ұйытқы болуымен 10-нан астам іс-шара өтті. Түрлі фестивальдер, конкурстар, тақырыптық көрмелермен қатар мерейтой аясында кейбір нысандардың ашылу салтанаты орайластырылған. Аталмыш шараларды жоспарға сай жүзеге асыру жалғасуда. Шілде тамыз айларында 15-ке жуық мерекелік концерт, 10 дөңгелек үстел, 20 көрме, 15 конкурс, 12 спорттық сайыс өтеді. Жыл соңына дейін мерейтойға байланысты Сәтбаев қаласында 600 орындық жаңа мектеп, Ұлытау, Шет, Абай аудандарында дәрігерлік амбулаториялар, Жезқазған қаласында 300 балаға арналған балалар бақшасы, қаламыздағы Кеңдала ауданында және Абай ауданына қарасты Курминка ауылында жаңа білім беру ошақтары ашылмақ. Сондай халықтың әлеуметтік аз қамтылған бөлігін қолдауға арналған қайырымдылық акциялары да ұйымдастырылды. Салтанатты мерейтойдың ең басты жаңалығы үш тілде басылып шығарылатын фотосуреттік кітап болмақ. Ал 26 тамызда барлық мерекелерді түйіндейтін салтанатты жиналыс өтпек. Главная цель собрания – это пропаганда достижений региона.
Салтанатты жиынның басты мақсаты облыстың 80 жыл ішінде жеткен жетістіктері, елбасының өңіріміздің әлеуметтік-экономикалық дамуын қалыптастыруға қосқан еңбегі және облыс дамуына үлкен үлес қосқан қаланың құрметті азаматтарына құрмет көрсету. Облыстың 80 жылдық мерейтойымен қатар қазақ қоғамының қайраткері Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдығына арналған мерекеде өз деңгейінде өтетін болады, дейді аймақ басшысы. Айта кету керек, Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО аясында тойлануда. Еске алу шаралары ЮНЕСКО аясында көршілес Ресей мен Түркия елдерінде өтті. Мәскеуде Әлихан Бөкейхановтың басына гүл шоқтары қойылып, туған жерін топырағы бұйырды. Анкарада ұлы тұлғаға арналған кітап жарық көрді. Біздің облысымыз Әлиханның туған жері. Сондықтан оның мерейтойын жетім қызын тойындай өткізбеуіміз қажет. Дәл қазіргі уақытта Қарағанды облысы Октябрь ауданының атын ұлт көсемі Әлихан Бөкейхановтың атына ауыстыру келісіміне сәйкес жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ қоғам және мемлекет қайраткері болған тұлғаға ескерткіш орнатуда жоспарлануда. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мәскеуде жалауы көтерілген Жібек жолы ралли-марафонына қатысушылар Сарыарқа жеріне табан тіреді. Бүгін халықаралық жарыстың 5-ші күні. Кеншілер аймағына келген қонақтарды облыс әкімі бастап күтіп алды. Қазақстан, Ресей және Қытай астаналарының арасын қосатын жарысқа 30 мемлекеттен 194 команда қатысуда. Мәскеуден басталған Жібек жолы 2016 ралли жарысы елімізден өтіп, Қытайдың астанасы Пекинде сапарларын аяқтайды деп жоспарлануда. Осы жылғы жарысқа 30 мемлекеттен 194 команда қатысып жатыр. Олардың қатарында қазақстандық 10 экипаж бар. Темір тұлпарларды тізгіндегендер мәреге жету үшін 11 мыңға жоқ қашықты жүріп өту қажет. Ресей, Қазақстан және Қытай мемлекеттерінің жерінде өтетін жарысты ұйымдастырушылар үш ел арасындағы достық көпірі деп те атайды. Пока для нас складывается удачно. Әзірге жол сапарымыз жақсы жалғасып келеді. Әсіресе Қазақ даласының жолдары еш қиындық туғызған жоқ. Бірақ алдымызда Қытай мемлекетінің құмды даласы күтіп тұр. Сол жерлерде кішкене күрделі болады деп ойлаймын. Біз осы 16 күндік сапарымызды жақсы нәтижемен аяқтағымыз келеді. Ралли жарысы Жібек жолы бойымен өтеді. Әрі Ресей, Қазақстан, Қытай елдерінің таулы, шөлді, далалы жерлерін жүріп өтеді. Қазақстанда Жібек жолы 2016 ралли бағдары 3000 шақырымға созылып жатыр. Ол Қостанай, Астана, Қарағанды, Балқаш, Алматы бағытымен өтеді. Осы жолғы ралли сапарының қашықтығы Париж-Дакар ралли жарысының ұзақтығынан асып түсті. Бұл көрсеткіш Гиннестің рекордтар кітабына енуге мүмкіндік береді. Кеншілер шаһарына келіп жеткен шабандоздарды облыс әкімі қарсы алып, сапарларына ақ жол тіледі. Әрине біздің Қарағанды облысы осы раллиді бірінші рет қабылдап жатыр. Бұған бір айдан астам дайындалық жұмыстар өткізілген болатын. Ең біріншіден осы мына ралли өтетін бағыттың бойында орналасқан елді мекендер, мына тұрып жатқан өзіміз жерлестерімізге әрине қауіпсіздік туғызу жұмыстар өткізілді, бәріне жеткізілді. Қай күні, қай уақытта, қандай бағытта өтетін. Сол сондықтан оның үстінен біздің мына полиция жұмыскерлері бәрі жұмылып соған жәрдемдесіп жатыр. Бағыт бойынша қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін. Жарысқа қатысушылар Кеншілер шаһарынан кейін Балқаш қаласына жол тартты. Ары қарай сапарлары Алматы қаласы арқылы Қытай жерінде жалғасатын болады. 8-ші шілдеде Мәскеуде басталған ралли жарысы 24-ші шілдеде аспан асты елінде аяқталады. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырыпты жалғастырамыз. Жібек жолы автомарафонына қатысушылардың сапары Жібекте жұмсақ болмады. Мәскеуден Қарағандыға дейін аман жеткен кәсіпқой экипаждың бірі қаламызда жол көлік оқиғасына ұшырады. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша жол көлік оқиғасы 33-ші шахта маңындағы жолда орын алған. Жібек жолы авторалиіне қатысушы Ресей азаматының жол қозғалысы ережесін бұзуынан үш автокөлік бір-бірімен соқтығысқан. Полиция қызметкерлері ресейлік жүргізушіге Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 610-ші бабының бірінші тармағы бойынша әкімшілік хаттама толтырылғандығын мәлімдейді. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города.
Хабарымызды жалғастырамыз. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков Рио Олимпиадасына жолдама иеленген қарағандылық спортшылармен кездесу өткізді. Рио-де-Жанейрода өтетін 31-ші Олимпиада ойындарының басталуына бір айдан аз уақыт қалды. Естеріңізге сала кетей, қарағандылық 13 спортшы Бразилияда өтетін 4 жылдықтың басты ойындарына 10 жолдама ұтып алған болатын. Қарағандылық спортшылар бокс, дзюдо, жеңіл атлетика мен жүзуден бақтарын сынамақ. Тамыз айының 5 мен 21 аралығында өтетін тартысты додада еліміздің спортшылары 26 спорт түрінен 104 жолдама жеңіп алса, 13 спортшымыз еленген 10 жолдама біздің облыстың үлесінде. Команданың орта жасы 22-ні құрап отыр. Ең жасы 19 жастағы Абылайхан Жүсіпов болса, ең үлкені Максим Раков. Ал пара олимпиада ойындары Рио-де-Жанейро қаласында 42 айының 7-сі мен 18 аралығында өтеді. Жүзуден жерлестеріміз екі жолдамаға ие болып, қазіргі таңда Қырғыз елінде оқу-жаттығу жиындарын өткізуде. Бүгінгі кездесуде облыс әкімі спортшыларға сәт сапар тіледі. Сапарларыңыз оң болсын деп тілегім келеді. Осы кездесу отырысында әрине оңай емес, қиын, оны түсінеміз. Бірақ та арт жағыңызда дайындықтарыңыз бар. Іштеріңізде рух пен жігерлеріңіз бар. Мына арттарыңызда өзіміз сияқты мына жан күйерлеріңіз бар, тума туысқандарыңыз бар. Сол сондықтан оң нәтиже болады деп күтудеміз біз. Александра мен Екатерина Немич олимпиада ойындарына синхронды жүзуден қатыспақ. 12 жыл бойы спортты жандарына серік еткен егіз қыздардың жеткен жетістіктерінің өзі бір төбе. Айтуларынша, қазір барлық спортшылардың жай-күйлері өте жақсы. Адамға психологиялық дайындық та артықтық етпейді, дейді қыздар. Подготовка идет полным ходом. Дайындық қызу жүріп жатыр. Біз жаттығуларды құр жіберген емеспіз. Қазір барлық спортшы өз баптарында. Сондықтан тек жеңіске жетеміз деген мақсат тұр. Жиын соңында облыс әкімі спортшылармен естелік суретке түсті. Алдағы уақытта Рио-де-Жанейро олимпиадасының құрметіне аудан қалалар арасында кең көлемде спартакиадалар, қоғамдық шаралар ұйымдастыру жоспарланып отыр. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазбек би аудандық нөмірі 2-ші соты 2016 жылдың алғашқы жарты жылдығын қорытындылады. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне арналған брифингте соңғы 6 айда соттарға түсетін жүктеме азайып, шығарылған шешім көрсеткіші артқандығы мәлім болды. Бұдан бөлек соттардың сырттай шығарылған және күшін жойған шешімдері де азайған, әділеттілік сапасы да артқан. Қазбек би аудандық нөмірі 2-ші сотына 6 айда 8624 арыз келіп түскен. 2015 жылдың дәл осы кезеңімен салыстырғанда өтініш саны 21%-ға азайған. Апелляциялық түрде 29 сот шешімінің күші жойылып, 35 шешімге өзгерту енгізілген. Жалпы саны 64 шешім өзгертілген, немесе күшін жойған. Сондай-ақ брифингте сот жүйесіндегі жаңашылдықтар да айтылды. Біз институционалды реформаны жүзеге асырудағы 100 нақты қадам ұлт жоспарындағы 5 реформаның біреуі сот жүйесіне қатысты екендігі белгілі. Заң үстемділігін арттыру үшін барлық сот процестеріне дыбыстық және бейне жазба жүргізу міндеттелген болатын. Бүгінгі таңда тағайындалған 7284 сот отырысының 4629-ы дыбыстық бейне жазба құралдарын қолдану арқылы қарастырылған. Көпшілер қазір сот жұмысын жеңілдету үшін көпшілер соттан тыс сот алдындағы тәртіппен қаралуға қазір бағыт тиісті болды. Осы биылғы жылдан бастап жаңа аталған азаматтық процестік кодексінде жаңа институт енді оңайлап тұрған жаңа упрощенное производство. Облысымызда бала туу көрсеткіші жоғарылағанымен некеге отыру азайып бара жатыр. Бұл туралы облыстық әділет департаментінің 1-ші жарты жылдықты қорытындылаған баспасөз жиналысында айтылды. Соңғы 6 айдың ішінде 524 заңды тұлға мен филиалдардың қызметін тоқтату тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 18,8%-ға артқан. Сондай-ақ жеке сот орындаушылар да халықтың арыз шағымдары да көбейген. Ағымдағы жарты жыл ішінде Қарағанды облысында азаматтық некеге тіркелу актілері өткен жылмен салыстырғанда 21%-ға көбейген. Заңгер мамандар бұған бәрінен бұрын туылу көрсеткішінің артуы себеп болды, дейді. Соңғы 6 ай ішінде 12514 сәби дүние есігін ашқан. Сонымен қатар баланың тегін әкесінің атын ауыстыру секілді өтініштер көбейіп кеткен. Ал мамандар керісінше некеге отыратындардың саны азайып кеткендігін айтады.
При этом уменьшилось количество. Некеге отыруға өтініш берушілер саны азайды, ал ажырасуға өтініш бергендер саны 72. Некеге тұруға бар болғаны 316 өтініш келіп түскен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда да төмен. Міне, бүгінгі күннің статистикасы осындай. Сондай-ақ баспасөз конференциясында жылжымалы мүлікке тіркелген құқықтар саны бойынша статистикалық мәліметтер келтірілді. Жекелеген сот орындаушыларының жұмыс нәтижелері де айтылды. Заң органдары тұрғындардан келіп түсетін арыз шағымдармен белсенді жұмыс жүргізуде. Оның басым бөлігі жұмыс берушілердің жалақыны кешіктіріп төлейтіндіктері туралы айтылған. Әділет департаментінің мамандары тұрғындардан әр бөлімге келіп түскен өтініштердің қараусыз қалмайтынын айтады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Шахтер футбол клубының ойыншылары, бапкерлері мен басшылығы жанкүйерлерімен кездесу өткізді. Жиын барысында ойыншыларға сын да айтылды, қолдау да көрсетілді. Аймағымыздың бас командасының сүлеңсіз ойын көрнегінен шаршаған футбол фанаттары көптен жиналған арыздарын жеткізді. Жанкүйерлермен кездесу клубтың атқарушы директоры Асқар Абилдаевтың кіріспе сөзінен басталды. Кеншілер командасының жетекшісі барлық жанкүйерлерге қолдау көрсетіп, қиын кезінде де бірге болғандар үшін алғыс айтты. Большое спасибо, что уделили внимание. Уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі кездесуге келгендеріңізге рахмет. Талқыға салынатын мәселе көп. Сіздердің пікірлеріңізді білу үшін осы жиынды ұйымдастырып отырмыз. Басқосуда Шахтер футбол клубының бас бапкері Йозеф Вукушич те сөз алды. Бапкер шәкірттерінің күн сайын шеберліктері артып келе жатқандығын айтып, қай кезде де тек жеңіс үшін жанталасып жүргендіктерін жеткізді. Біздің команда жанкүйерлердің қолдауын үнемі сезінеді. Сол үшін сіздерге алғыс айтамыз. Сіздердің сенімдеріңіз бізді жеңіске жетелейді. Біз бар күшімізді салып ойнап жүрміз. Кездесуге келгендер өздерін толғандырып жүрген сұрақтарына жауап алды. Мәселен, жарақат алған ойыншылардың алаңға қашан оралатындығын анықтап, толық құраммен танысты. Жанкүйерлер команданың алдағы ойындары туралы хабарландырулар мен ақпараттандыру жұмысы наз екендігін айтып, қарағандылық футболдың жарнамасы жоқтығын сын қалды. Қажетті шараларды қолға аламыз деп сендірген клуб басшылығы барлық мәселе қаржыға келіп тірелетіндігін тағы бір мәрте түсіндіріп өтті. Ал жаттықтырушылар тобы жанкүйерлерге жаңа ойыншыларды таныстырып, кей спортшылармен не себепті келісім шартты бұзғандықтарын түсіндірді. Кездесу соңында жанкүйерлер ойыншылармен еселік суретке түсіп, сүйікті футболшыларынан қолтаңба алды. Соңында қос тарапта кеншілердің келесі маусымда жеңістері көп боларына сенім білдіріп, жағымды тілектер айтып тарқасты. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы жазғы демалыстарынан кейін алғашқы жаттығуларын өткізді. Бұл жөнінде қарағандылық команданың баспасөз қызметі хабарлайды. Келесі аптада ұжым толық құраммен Минск қаласына оқу жаттығу жиынын аттануды жоспарлап отыр. Сарыарқа хоккей клубы екі айлық демалыстан кейін толық құрамда дайындықтарына қайта кірісті. 12 шілдеден бастап қаламызда жаттығуларын бастаған хоккейшілер алдағы бір апта бойы спорттық қалыптарына келетін болады. Ал 19 шілде күні команда Минск қаласына аттанып, Беларусия астанасында мұздағы оқу жаттығу жиындарын өткізеді. Сол жақта бірінші жолдастық кездесу өткізеді. Жергілікті Юность, Ханты-Мансийск, Югра, Солигорлық Шахтер, Городно қаласының Неман командаларымен және өскемендік Торпедомен кездесу өткізу жоспарланып отыр. Оқу жаттығу жиынынан кейін маусым басталғанша Қарағандыда дайындаламыз. Мұнда да бірнеше жолдастық кездесу өткізіп, Орск қаласында өтетін халықаралық турнирге де қатысамыз деп жоспарлап отырмыз. Команданың бас бапкері жігіттер демалыстан жақсы көңіл күймен оралғандарын айтады. Барлығы да жаңа маусымда жүлделі орынға қол жеткізу үшін бар күштерін салуға дайын. Командаға жаңадан қосылған ойыншылар да осы мақсатта жұмыс істейтін болады дейді Сарыарқа хоккей клубының бас бапкері. Добавился тренер. Біздің ұжымға жаңадан қақпашылардың жаттықтырушысы қосылды. Ол өзін жақсы жағынан көрсете білген білікті маман. Өзімізбен бірге екінші команданың 4 ойыншысын оқу жаттығу жиынына алдық. Өткен маусым қарағандылық ұжым үшін сәтті өтті деп айтса да болады. Сарыарқа 4-ші жыл қатарынан жоғары хоккей лигасының үздік төрттігінің қатарына енді. Өскемендік Торпедо мен Нефтекамск Торысты жеңіп, плей-офф кезеңінің екі турынан өтті. Тек жартылай финалда Нефтехимикке есе жіберген арқалықтар Братина кубогы жолындағы жорықтарын аяқтады. Айта кету керек, жартылай финалда қарағандылық ұжымның жолын кескен мұнайшылар биылғы маусымның чемпионы атанды. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.